Қандар мен мұрзалар, қарсы алыңыздар, кешіміздің жүргізушісі Нұрлан Қоянбаев! Тамаша, кеш жарық құрметті көрермендер, Жібек жол арнасында түнгі студия жобасында. Біз бастаймыз, кеттік! Қошеметтеріңіз Дәулет Бижанов, Салтанат Серкебаева. Ал, Дәулет, Салтанат, қалайсыздар? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Ұйықтамай жүрсіздер. Жоқ. Жалпы өзі Салтанат, таңғы бағдарламаны жүргіздің, түнгі бағдарламаны жүргізу қиын емес па? Қиын емес екен. Сіздерде алыптар қасында тұрғанда қиын емес. Ой, бай. Ұйқым келмейді. Дәулетте айтпақшы, түнгіде бағдарламаны жүргіздің, және де таңғы бағдарламаны. Таңшолпан бағдарламасында. Таңшолпанға барған кезде қалай ойладың өзің, осы бағдарламаны мен 50 жыл жүргізем, немесе жоспар болды ма сенде? Жоспар бір-бірімізді танимыз ғой деген ма, таңғы 6-да 5-те тұру өте қиын. Мен керісінше сол уақыттарда жатуға келетін. Таңғы бағдарламада жүрген кезде сағат 4-4 жарымдарда ояну керек. 4-4 жарымдарда 5-6-ларда жататын адам 4-4 жарымдарда тұру керек. Бір күні қарасам, шын мен бір күні қарасам, 2-3 күн бойы сөйтіп өмір сүрдім. Дежавю сияқты барлығы. Нау кеше боқ қойған сияқты, нау кеше сөйткен сияқты. Сонымен қой дедім, әр істің өзін шебері, өз маманы, өз жаңағы бағындыра алатын бейігіне қарай әркім жол жүрген дұрыс. Дұрыс, онда біз қонақтарымызға көшейік. Нағыз өз істің мамандары, театр және кино актерлары. Қошеметпен қарсылайық, түнгі студия бағдарламасының қонақтары Еркебұлан Дайыров, Асан Мәжит. Қош келдіңіздер, көрлетіңіздер. Көрілмендермен Дәулет өте жақсы күтіп алады қонақтарымызды. Рахмет сіздерге, ал қош келдіңіздер түнгі студияға, көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет. Тамаша, жалпы түнгі студия біз жаңа маусым бастап кеттік, 5 жылдай шамалы демалыс болды бізде. Реклам, өзің түнгі студия неше рет болдың? 3 рет. 3 рет болдың, да? 4 рет. Асан өзің? 2 рет. 2 рет, онда Реклам өзің үйдегідей сезініп отыра бересің? Жаңалықтарға көшейік. Жақсы жаңалық, құттықтап қойсақ болады. Қателеспесем, Шам атты жаңа театр дүниеге келді, шын жүректен құттықтаймыз. Осы қыркүйектің басында алғашқы қойылым болды. Қойылымның сау кесері болды. Сау кесері болды, иә. Сол туралы айтып кетсек, қандай қойылым болды, неден бастадыңыздар? Енді өзіңіз айтпақшы, бір жыл бұрын алдыңғы буын ағаларымыз бар. Азамат аға, Берік аға, өзімізден кейінгі буын, бауырларымыз. Бәріміз бас қосып, бір жұмыс бастайық, есте қаларлықтай бір тарих болсын деп, бір фотосессия жасағанымыз бар. Сол жердегі түсірген бір видеомыз әлеуметтік желілерде қатты тарап, талқыға түсті. Біз енді салған кезде жуырда деп жазған болатымыз бәріміз. Жуырда деген жақсы сөз өзі, өзің әлі білмейсің, жуырда деп қоясын. Бірақ жауап беру көрек сөзін.
Одан бізден ешқандай ештеңе салмағаннан кейін, ештеңе біле алмағаннан кейін жуырдаларың не болып кетті деген сұрақтар көбейіп кетті. Сол жуырдамыздың бастамасы осы Шам театрының ашылуы болып жатыр, нұреке. Тамаша. Сүйінші айта келіп отырмыз. Құл болсын. Басқасында осы Еркөш екеуміз. Алғашқы қойылым. Парқат деген жігіт бар, Молдағали. Қазіргі таңда Қазақстанға танымал бірегей режиссер. Сол Асан Парқат үшеуміз бастаған жұмыс. Театр туралы айтып кетсеңіздер, бізде енді біз білетін көрермен ретінде мемлекеттік театрлар бар. Бұл жеке театр. Жеке театр. Қаржыландыру жағынан өздеріңіз естуімше бармен ашып, жігіттер қолдап деген сияқты. Басшы кім бұл жерде? Театрда болады бір басшы, директор. Жауапты адам. Жауапты адам. Кім араңыз? Енді жүктің бәрі осы Еркөш екеуміздің мойнымызда. Бірдей жауап береміз. Маған Еркөш десе, ана қазақша бизнестегі Еркөш бар ғой. Жоқ, мен өзімнің Еркөшім жайлы айтып отырмын. Театрдағы Еркөшіміз. Сол, енді ағаларымыз бар көмектесіп жатқан. Өнерді сүйетін, өнерге немұрайлы қарамайтын ағаларымыз көмегін аямай көрсетіп жатыр. Оған Алла разы болсын дейміз, рахметіміз. Алысымыз шексіз. Енді қойылым жайлы айта кететін болсақ, ол Әзірбайжан драматургы жазған «Сады Астары» дейді, орша атауы. Сол спектакльдің, сол пьесаның желісі бойынша қойылған спектакль номер 37. Номер 37. Бұрын сонды қойылмаған дейді? Қойылмаған. Алғашқы рет қазақ тілінде қойылды. Тамаша, қошеметтеріңіз. Енді көңілдеріңізден шықты ма, білем ғойын, бірнесе бастаған кезде өзімізде жобамызды бұрын жүргізсек деп ма, түнгі студияны кеше студия жасап, бәріне ұнаватыр ма, жоқ па деп бір уайымдаймыз ғойын, ана о жақтан бастап, киімнен бастап, сіздерде театрда қалай болды, дайындық қалай болды, көңілдеріңізден шықты ма, Ерке Бұлан? Шындығын айса, енді-енді кішкене өз өзімізге келіп жатырмыз, екі күн қатарынан тұсаукесерін ойнадық, екі күн зал толы, халықтың былай көңіл күйі өте жақсы, қабылдауы жақсы болды. Оған дейін енді Асан бар, Фархат бар, сол спектакльдің жан-жағында жұмыс істеп жатқан жігіттер шынымызды айтсақ, еліне деп жатыр, солардың қабылдауы, солардың реакциясына қарауға мүмкіндік, саралауға, анализ жасауға мүмкіндік болмады. Енді-енді қарап жатырмын, жаңағы желілерге салғаны бар, Фейсбук бар, ТикТогы бар, Инстаграмы бар. Сол жаңа көрген көз қарақты, көкірек ояу ағаларымыз, біз сол кісілер не дейді екен деп шынымен кәдімгі акцент қойған кісілерден сұрастырып жатырмыз, олардың бәрінің көңіл күйінен шыққан жаңаша формада басқаша спектакль, және оқиға бұрын соңды бізде болмаған оқиға, пьеса сырттан келгеннен кейін, оны біз кішкене өзіміздің қазақтарға адаптировать еттік, жаңағы арасында болған оқиғалар осы Қазақстанда солармен, автормен келісе отыр. Ешқандай құқық бұзылған жоқ. Шамалы өзгеріске ұшырады. Шамалы өзгеріске, бізге жақындаттық, менталитетке жақындаттық. Енді көрген кісілердің бәрі риза. Сол біздің жеңісіміз, енді ол өзіңіз білесіз, театрмен байып кетпейсің. Бірақ халықтың ықыласынан біздің көңіліміз байыды. Тамаша. Елікенде, Асекеменде, бағдарламадан, түсірілімдерден бөлек біз Старшак былай болып араласамыз. Өнерде бар ғой, Старшак деген. Әлі бар, немен ұрады андай. Өнерден ұрады. Шымен десек. Театр. Атауына тоқталғым келіп тұр, ағалар. Атауы қаншалықты ақылдасып, үлкендермен жалпы ақылдасып болған шығар деп ойлаймын. Неге Шам атауына тоқтадыңыздар? Мүмкін Шам атауына құпиясы бар шығар. Ешқандай құпиясы жоқ. Енді біздің өзіміздің ортадан жаңағы асекең айтпақша ағаларымыз бәріміз отырып ақылдаса кеп тоқталған атау бұл. Шамның енді жалпы мағынасы көп қой бізге. Жарық бар жерде, өмір бар. Осы өнерден енді біз өзімізше бір өзіміздің жарығымызды жақтық. Осы шам сөнбесін, ары қартай алаулай берсін, мың жылдық жарық болсын деген ниетпен. Жалпы театр өнері, жалпы актерлық мамандық, сіздердің осы алып жүрген жұмыстарыңыз бәрілігі қарап отырсақ, ағартушылық қой. Халықтың көңіліне жол табу, оларға бір басқа қырынан көрсету болып жатқан оқиғаларды, өмірде құбылыстарды, жалпы өзіңнің басындағы жеке проблемаларыңды шешімін басқа жағынан табудың, жолын көрсетудің бір өнердің міндеті, миссиясы сол емес пе?
жарқ. Сондықтан сәуле сыйлау. Сәулесі болсын, басқа жағынан да көрсетейік, басқа жақта да жол бар екен деген сияқты ниетпен, пейілмен енді оған жету-жетпеуіміз енді алдағы уақыт көрсет, бірақ ниетіміз түзу. Шам театрының актерларына тоқтау өтек, сіздер өздеріңіз басшысыздар, және де актерлер сіздер, е? Тағы да кім бар құрамда? Басшы дегенің өзі бір сұмдық естіледі екен, е? Өзіміз ана жерде монтировщик, костюмер бәрі өзіміз болып жүргеннен кейін. Техсостав. Иә, техсостав та өзіміз. Енді жаңа Фархат Молдағали деген жігіт, құлагер, спектакльмен Тюздан халыққа көп кеңінен танымал, жаңа «Махаббат қызық мол жылдар» дейтін спектакльмен танымал. Осы спектакльдердің қойшы режиссер Фархат бауырымыз қасымызда болғандықтан сол Тюзда Мұғабит Мүсіреп атындағы театр дейді. Бұл бұрын соңды көп болмаған дүние. Жалпы біздің Мүсіреп театр мен Әуезов театрының актерлары бір сахнада араласып коллаборация жасап, ондай спектакль бұрын соңды болмаған. Болмаған. Бұл бірінші тұңғыш спектакль. Оның алдында болып қойып, өтірікші болып жүрмек, бірақ болған енді. Мен білгелі дейсің. Андай екінші рет. Ондан да бола береді ғой, мысалға үлкендердің бір мемлекеттік театрлардан бір қызғаныш деген сияқты бір әңгімелер, не ол жеке театр деген. Мысалға айтып кетейін, бұрын 90-шы жылдары біз Совет одағына байланысты бір мектептер болды, мемлекетті мемлекет. Одан кейін заман өзгерген сайын жеке мектептер пайда болған кезде бәрі сынады ғой, жеке мектеп қандай тәрбие береді екен деген сияқты. Оған да үйрендік енді, жеке мектептер болғанда жақсы, бәсекелестік деген сияқты. Одан кейін қазір енді мемлекеттік кинолар бар, жаңағы жеке компаниялар бар. Бізде де бір сондай бір нелер болады, әңгімелер. Театрда бар ма осындай, мысалы? Біз мемлекет театрдамыз, неге жеке театр ашып атсыздар? Оған құлай жауап беретін, Нұреке. Біздің алғашқы қойылымымыз Қазақ ұлттық драма театры, Мұхтар Әуезов атындағы кіші залында ойнадық. Біз өзіміз сол театрда актер болып жұмыс істейміз. Бұл енді үй ішінен үй тігу емес. Біз барған жерімізде сөйтіп айтамыз. Жалпы біздің түпкі мақсатымыз, ойымыз Қазақстандағы барлық театр қайраткерлерінің басы осы біздің алаң жаңағы тоқсатын, бір идеяға жұмыс істейтін, ортақ ойға жұмыс істейтін бір алаң жасау. Бәлкім біз 3-ші, 4-ші, 5-ші қойылымдарды басқа да алаңдарда ойнауымыз мүмкін. Ол бір шегеленіп қадалған нәрсе жоқ. Сондықтан меніңше біздің алдыңғы буын ағаларымыз, апаларымыз, енді қойылымға келген апалар бәрі қолдап жатыр. Қолдау көрсетіп жатыр. Бәрі қолдау көрсетіп жатыр. Көрші мемлекеттер, дама мемлекеттерді бұл нәрсе бұрыннан істейді. Бір актер бір театрда шегеленіп жұмыс істеу деген қағида оларда жоқ. Контрактымен басқа театрларға шақыртумен барып істейді. Сондықтан осы нәрсені бізге де қолға алу керек сияқты. Бізде облыста көп халық біле бермейтін театрларда талантты актерларымыз өте көп. Соларды осындай ортада неге өнерін көрсетпеске деген еді. Тамаша, біз елімізде қанша театр бар? Мысалы естейміз ғой? 100-ге жетпейміз. Бір Мәскеуде 500 театр бар, ал бізде Қазақстан бойынша 100-ге жетпейміз. Әлем бойынша олды, бірақ аз емес шығар? Бізге де жете алмай жүргендер бар. Әрине, өткенде өзіміз Алматы қаласы, өзімізде осы түнгі студияны Алматыға көшірдік. Құтты болсын. Жаңалықтарға тағы көшейік. Жалпы кино саласында сериал, телехикая қай жерде ойнап жүрсіздер? Қандай сериалдар жарық көреді? Азан, өзің көп сериалдарда ойнайсың ғой? Мамыр айынан бастап Еркөш екеуміз осы театрдың мәселесімен жүгіріп қалдық. Театрдағы өзіміздің жеке жұмысымыз бар. Енді спектакльдеріміз қойылып жатқан. Содан жазғы демалысқа шыққан кезде біз өзіміздің репетициямыз бастап беттік. 37 спектакльінің. Содан жаз бойы демалмай премьераға дайындалдық. Негіз ұсыныстар болды, бірақ осы жұмысқа байланысты... Қол тимеді. Бәрінен бастартуға. Бастартуға тура келді. Ал осы алдың жылы үлкен бір кинолар көрермендер күтеді ма деген болған? Бұйыртса Айсұлтан Сейітов бауырымыздың түсірген алғашқы тырнақалды жұмысы «Қаш» деп аталады. Сол құдайға қаласа енді осы жылдың аяғына таман көрерменге жол тартады. Жақында тезері шықты. Қателеспесем 90 айында болады. Солай болып қалар. Сәттілік тілейміз. Айсұлтанның жұмыс деген қалай екен? Бізде естуімізше енді Американың мойындатқан жас бауырымыз көптеген жаңа танымал жұлдыздардың бейне клиптерін түсірген. Қазір оның алғашқы жобасы бұл, иә? Иә. Дебюті. Өте сауатты, дарынды, білімді, сонда қазақтың жастарының киноға келіп, оның ішінде еліне келіп,
алғашқы тырнақалды жұмыстарын бастап жатқаны қуантады. Және сондай жігіттері көп болса екен деген ниет. Тамаша, мен де біз байқаймын да, Америка Құрама Штаттарында көп деген жұлдыздармен жұмыс істегеннен кейін көбісі сол жақта қалғысы келеді ғой. Жоқ, Айсұлтанға бір риза болдым, бір сұхбаттарын көргем, осы жерде жұмыс істегім келеді, осы жерден бастағым келеді деген риза болдым. Қан жібермейді ғой. Әрине. Бағана TikTok деп айтып қалдық, жаңағы Шам театрын алғаш қойылым болған кезде Facebook-қа, Instagram-ға, TikTok-қа шығып атыр деп. Өзің Еркебұлан, жаңа TikTok-та бір сұхбатыңдағы сөзің қазір хит болып атыр. Болып жатыр, иә. Иә. Біздің жерде 1000 қонақтың ішінен таңдап алып шақырдық. Естідің ба, Назым? Иә, естідім. Содан бері әйелім жақсы көретін болып жүрмін ғой десең. Бая 2017-те Ләйлә Сұлтанқызына берген сұхбаттан алынып шығып кеткен. Енді білмеймін, енді қызық та, мысалға 5 жыл бұрынғы сұхбат, көрермен өзі TikTok өзі бірінсе іріктеп алады да, бірнесен хит қылып жібереді өздері. Қаншама мысалы бір бірін айтып отыр ғой анау. Енді бәріне ұнап көңілдеріне шыққанына рахмет әрине, бірақ сондай бір әйел жанды екенді ойлап қалмаңыздар. Ол қойылған сұраққа берілген жауап болатын. Күшті жауап. Қолдан келгенше қысқа да нұсқа қылып айтқым келді. Оны біз қазір үйде де пайдаланып жүрміз өзіміз. Соның арқасында әйтеуір десең. Мен енді вообще сұрақ қойғым келген, сол бір лепті, сол бір сәтті пайдаланып сіздерде TikTok-қа деген махаббат оянған жоқ па? Алда уақытта көріп қалмаймыз ба? Алло, алло, пахо, пахо деп тұрғандарыңыз. Енді кім білмеймін, енді ол қазір инстаграмымызды дұрыс жүргізе алмай отырмыз ғой, Асан екеуміз. TikTok-қа да аса қатты уақытымыз болады ма, сондықтан бар мен базар осы инстаграмды жүргізіп алсақ та жетеді. Енді бірақ TikTok-тан көріп қалып жатсаңыздар да таңғалмаңыздар. Осы жерде сұрақ, жалпы инстаграмға қалай қарайсыздар? Дамытқан дұрыс па? Әрине дамыту керек, заманның ағымынан қалмау. Өйткені шамды есту керек қой, қай жерде болып жатыр, неге болып жатыр деген сияқты. Айтпақшы, осы сәтті пайдаланып асеке Нұрекеңді де, Дәулет Салтанатты бәріңізді 30-шы қыркүйекте болатын қойылымымыз бар, 37. Соған шақырамыз. Келіңіздер, құрметті қонағымыз болып. Әуес театрында болады. Әуес театрының кіші залында. Билеттер тикетінде де бәрін айтып кеттім. Дұрыс айтылу керек. Жалпы көрермендер қай жерден білу керек? Шам театрының өзінің инстаграмы бар ма осы жерде? Айтып кетейік. Иә, Шам театрының әлеуметтік желілерде инстаграмда да бармыз, TikTok-та да бармыз. Енді өзіміздің жаңағы әлдилеп бүйтіп өсіріп келе жатқан енді бастамамыз ғой, театр деген. Біздің енді әлеуметтік желілерде жұмыс істейтін қарындастарымыз бар. Олар TikTok-қа да кіргізді бізді, бірақ енді өзіміздің парақшаларымыз жоқ. Мен енді балаларыма кішкене андай TikTok-тарыңды өшіріп тастаңдар, сабаққа көңіл бөліңдер деп алып, өзім мына жақта TikTok ашып алып, паго, паго деп жүрсем кішкене ыңғайсыздау болатын сияқты. Ой, папа, сен жақта жүрсің. Әке, сен өзің TikTok-та өзің деп па? Театрға егер пайдасы тиіп жатса, міндетті түрде біз енді жаңағыдай видео түсіруге әрине дайынбыз. Енді бір қызығын айтайын. Иә, маркетинг жайлы айтайын. Шам театрының алғашқы қойылымына, 37 спектакліне театрға бірінші рет келген көрермендер болды. Сенесіз бе? Ол қай жақтан келді? TikTok-тан. Иә. Өмірінде бірінші рет TikTok-тан келген. Алғашқы рет мен театрға келдім, жанынан көріп қалдым. Екінші спектакльге келіп, алдынан көру үшін тағы билет алып келген көрермендер болды. TikTok-тың күші көп. Демек, бұл әлеуметтік желінің үлкен платформа екеніне көз жеткізеді. Әрине, біз енді қашпауымыз керек, бұл 21-ші ғасырдың қазір бір біз түсінбейтін әлі айту керек, өйткені енді бастап жатыр ғой. Инстаграм өзі кеше ғана ашылған сияқты, Инстаграм бүйтіп тұр қазір. TikTok басып кетті. Мен де жаңа ұлым айтады да, әге сіз TikTok-тан көрдім дейді да, қандай TikTok-ты, ана жерде бірнәрсе айтқан бір сұхбатта сол кетіп қалыпты. Тамаша, енді біз бүгін жалпы түнгі хаус деген біз TikTok аштық. Білмеймін неге оласадым, бірақ бұл енді маркетинг қой, жақсы істің жаңағы маркетинг, ел көру керек, білу керек деген сияқты. Біз енді біз бағдарламамызда көптеген әртістерде, жаңағы әншілерде, осы өнер адамдарында қазір мобилограф жалдайтын болған. Жалпы театрға да мобилограф керек пе деп қалай ойлайсыз? Сыртта болып жатқан дайындық, немесе сіздердің жаңағы өздеріңіз ішкі әзілдеріңіз солар түскені дұрыс па деген сияқты, мобилографтарыңыз бар ма? Міндетті түрде. Жаңа өзім айта кеткен, енді осы эфирді пайдалана отырып, жаңағы қасымызда жүрген,
ниеттес, іні қарындастарымызға алғысымыз шексіз. Жаңа мамилографы бар. Өткен сіздер айналыспайсыз, өткен басқа сіздер актерсіз. Өте қиын, біз өткені оған үйренбеген адамбыз, өте пассивніміз әлеуметтік желілерде. Сол қыздардың, жігіттердің арқасында жаңа билеттеріміздің өтуі. Трендтеміз десе. Иә, трендке де шығып жатырмыз. Оның біздің енді жаңа краш, крашиха деген бір түсініктер пайда болған ғой. Крашиханы естідіңіз бе? Біздің крашиха да бар ма не қазір? Бар, бізде Зарина Кармен деген шығарамыз крашиха. Сен шығарасыз ба? Мен краш деген есім бар, крашиханы естідім. Сол Зарина Кармен дейтін досымыз, театрда бірге істейміз. Зарина басты рөлді сомдайды. Екеуміздің әйеліміз десең. Керемет. Зарина-ны кішкене спойлер кетіп қалды. Зарина Кармен қазір мынау «Первый отрицательный» деген сериалда қатты шығып кетті. Сол жаңа үзінділері TikTok-та хитовать етіп, соны біз оны крашиха дейміз. Біздің крашихамыз бар өзіміздің. Екі краш бар. Иә, сол Зарина-ның бір несін салып қойған жаңағы мобилографтар. Қанша деді? Бір екі-үш күннің ішінде ма 500 мың көріп тастаған ба бізге ерекеңде бірден эмоциясы өзгереді деген видеосы рекке шықты. Мен өзім TikTok-ты қалдырмай қараймын. Сол жерде бүйтіп андай қылып отырады, біреумен сөйлесіп күліп отырады да бірдеңе қылып сосын қайтадан режиссер тапсырма бере ма қайтып ана дейді қайтып образды. Сол ректе жүрді адамдар, мә қалай істейді, қалай істейді деп менен сұрайды. Мен айттым, өзінен сұрасаңызшы. Шақырып тұрайын. Бір сұрақ қойғымыз келіп отыр, менің Салтанат қайта қайта сұрайды. Дәулет, жігіттердің қолына қарадың ба дейді. Екеуінің браслеттері бірдей. Иә, бірдей. Мен ойымша Жандос Айбас сатып жіберді ау деп отырмын сіздерге. Жоқ, мен бұл компанияны білемін десең да. Театрға кірсең осындай бере ма, не істейді сонда? Біздің театрға кірсеңіздер Шам театрына осындай береміз, иә. Бұл өзі айтып өзі біледі. Өзім шығарып алғанын түсінбей қалдым да, мынау барыс. Өзім баршылығым. Өз айтқандай өз риза болдың ба? Қазір былай. Күшті екен. Менде де бар осы. Сіздер арнайы жасалған ба? Жоқ, қалай? Арнайы жасалғанда бұл Жандос Айбасов бауырымыздың сыйлығы. Бізге берген. Біздің Жандос тек продюсер, каскадер, актер емес. Негізі мамандығы ол ювелир, зергер. Сол кісінің авторлығы қасындағы жігіттермен бірге жасап бастаған шаруасы. Менікі бұнда емес, басқаша, бірақ ол соған ұқсас. Маған қыз бала берді. Сақтардың таққаны ғой. Сол біреу бері кетіп еді сен. Күшті көрінеді екен, иә? Рахмет алдым ба? Салтанат, өзің сұрай салмадың ба? Өзің сұрай салмадың ба? Жоқ, менде де бар деген. Иә, қысылма жоқ, бірге. Айтқым келіп отыр да, сізде қоянның суреті салынып тұра ма деп. Ертең неге алсайын деп отыр таңғы бағдарламаға. Сәл күтейік. Мен 80-ге келсем, сол қоянды айта беретін шығар енді. Қоян, қоян. Бағдарлама біреу қонақтар келсе сұраймыз ғой, бағ қандай хоббиің бар, охотаға барамыз, кімге қояндарды өлтіреміз дейді. Ай, жарайды. Қысылмай сұрақтар қоя бер, Салтанат. Қазір біз өзіміз түнгі студия бағдарламасы форматын өзгертіп жатырмыз, байқаған шығарсыздар. Бізде қазір үш жүргізуші, бұл жаңағы подкаст ретінде, қазір енді ғаламторда подкастың формуласы жақсы қабылданады. Біз осы заманға сай болайын деп жатырмыз. Бұл тексеріп жатырмыз, қайсы өтеді, қайсы өтпейді. Қателеспесем, Салтанат, Ерке балам, сіздер бір кинода ойнадыңыздар ғой, иә? Иә, Ерке балам аға мен бірінші көрдім. Өйткені ол кісі аз ойнады десең да. Осы қыз келді ғой. Үш таймерис бар ғой өзі. Иә. Кішкентай таймерис, орта жастағы Салтанат ойнаған. Осы кезде менің персонажым өліп қалады ғой, мен онша ұнатпаймын ба өзі? Мен сол сіздер үшін кегімді аламын ғой, алты жаңағы жауынгерді өлтіріп тастадым. Иә, Салтанатпен бірге үлкен жобада Ахан Садаев ағамыздың таймерис Тұмар ханым сол үлкен жобада жұмыс істеді, иә, Салта? Иә. Бірінші рет сол жерде таныстық. Ахан Сатаев мырзамыз бағана айтып кеткеніміз, өте мықты кісі. Жалпы әрбір киносына кастинг жасайды, және де әр киносында жаңадан адам, жаңа актер да шығады. Мысалы мың бала болсын, жаңа басқа районы бар. Жаңа жұлдыз пайда болады. Салтанат Ахан ағамыз ашқан жаңа жұлдыз. Иә. Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясына жұмысқа барып жатырсыздар. Мұғалімдік. Шеберхана ретінде ашылады. Мен Берік Айшанов ағамыздың шеберханасында екінші мұғаліммін, куратор болып жұмыс істеп жатырмын. Еркош Есмұхан Обаев, Ес ағамыздың шәкірті, сол Ес ағаның мектебін жалғастырушылардың бірі ретінде үшінші мұғалім болып. Бұрын мұғалім болып көрдіңіздер ма, жоқ, бұл алғаш рет па? Асан болған мен. Мен
Үшінші жыл болды, магистратураны аяқтай сала академияда, со берік аған қасында қалдым. Жастар қалай қазір, жаңадан түсіп жатқан қазір түсті ғой, мысалы қыркүйекте. Жастар өзгерді ма? Театрдағы өзінің іс-қимылдары, энергиялары, не ойласын? Экзаменде айтқан әндері, соңғы заманауи әндер айтып түсті ма? Иә, өзгеріс бар. Тапсыруға тырысты ма? Өзгеріс бар, үлкен өзгеріс бар, өйткені қазір жастардың өнерге деген көзқарасы, жалпы өмірге деген көзқарасы сәл бөлектеу екен бізден. Олардың құндылықтары да бөлектеу. Тіпті баяғыда екінші курстың актер мамандығын оқитын екінші курстың балалары, Дәулет пен Салтанат біледі, екінші курста жаңағы бір 4-5 минуттық үзінді аласың. Спектакльден 4-5 минуттық отрывок деп аталады. Соны 4-5 минуттың ішінде ең өзекті мәселесін сол жерде өзіңді көрсетіп үлгеру керек. Ал қазір тек пьесадан емес, кинолардан да үзінді алып ойнайды балалар. Яғни қазіргі студенттердің, енді құдайға шүкір Қазақстанда кино кино жағы жақсы дамып келе жатқандықтан балаларды бірден соғанда баулып жіберген дұрыс па деп ойлаймын. Өйткені ертеңгі күні жаңағы кастингтерге барғанда, бірінші түсірілім күніне барған кезде сасқалақтамай, бірден сөз саптауы да барлығы өміршең болатындай, киноның тіліне жататындай болу керек. Ал театрдікі енді, театрда форма подачи басқа ғой енді. Ол жерде тірі халықпен 800 халыққа арадағы қаншама қашықтық бар, дауыс жеткізу бар, сол эмоцияңды жеткізу бар, ол жерде басқаша енді. Ал кинода крупный план бар, орташа план бар деген сияқты. Дубль. Иә, дублі бар дегендей. Соның арасында балаларды екі жаққа да бірдей баулып жіберген, бұл өзімізге ертең күні мынау театрдың да кино саласында ары қаратай алшаң басып кетуіне, тезірек қимылдап кетуіне ол да бір үлкен септігін тигізеді деп ойлаймын. Тамаша. Академияға байланысты тағы бір айта кететін жайт, енді елде болып жатқан жағдайлар бар, жаңағы карантині бар, онлайн оқыдық. Айтпақшы, екі жылдай. Академияның өзі бір, енді өтірік айтпасам, бір жарты жылдай мекен. Ректорсыз жұмыс істеді. Қазір енді өзіміздің өнердегі ақылшымыз, алдыңғы буын, жаңағы бізге тыл дейміз ғой, алдымызда жол бастап жүрген азамат ағамыз тізгінді, өз қолын алды, академияның ректоры. Әзіға келгеннен кейін академияның тынысы бір қайтадан бір ашылған сияқты бір атмосфера сезіледі. Оқсы өзі жеңіл қолып, тренді, стиль өзі жаңағы. Мынау бірінші қыркүйектегі ашылудың өзі ерекше өтті, меніңше. Оны осы жылы түскен талапкерлер, қазір енді бірінші курс қой, мойындайды деп ойлаймын. Сәттілік тілейміз. Барлық бақтарыңызға. Ау, ойын ойнасақ деген ойға келіп отырмыз. Қандай ойын? Өріне қарасын, шынмен ағаларымыз ойнайтын уақытта жау айналайын деп осы беретін сияқты. Негізі бар ғой, жаңағы біздің көп ойлардың бәрін осы жалпы шам театры, біздің жігіттердің арадағы болған идеялардың бәрі, әңгімелер қорытылып барлығы сөйтіп жүрген кезде Дәулет сол ортаның белсенді мүшесі болды. Көп идеялар лақтырды бізге, көп ақылын айтып кеңесін беріп отырды. Енді бізді ойынға шақырып біраз қудыртып алайын деп тұр ғой. Көрейік. Сонымен құрметті көрермендер, біз бағдарламамыз ары қарай ойынмен жалғастырамыз. Ойын былай, Нұрлан мырза бір әмірліктің патшасы. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым. Әдемі қызы бар, ай десе аузы, күн десе көзі, бірақ өкінші көрі... Жаман мінезі бар. Жігіт талмай жатыр десең. Жоқ, кастинг жариялағысы келді, өйткені қызы үшін уайымдап, бір нормальный өздеріңіз сияқты достойын жігітке тұрмысқа ұсынамын дейді. Бірақ талабы бар екен, ол талап сөз айтып жатқан кезде Нұрлан мырзаның, Нұрлан патшаның өзінің сөздерін қосып айту керекпіз. Сөз айтуға қалайсыздар? Енді бұл ойын үшін ғана көреді үйдегілер, экранда кірамайға жүрмейік дегенім ғой. Сіз де, мен де. Көреген тұрыс, не болсын? Көреміз бе? Бірінші боп бастайтын. Асекең бір болады ғой. Тек тоқтамай сөйлеу керек. Тоқтамай, жай ғана бастайсыз. Ханшайымның есімі Элизабет десің жо. Салтанат. Салтанат ханшайым, көріп тұрсың, мінезі анау мынау емес. Фамилистікінде. Иә. Қатал өте, талабы көп. Сонымен бастаймыз, хабарлап келейін. Хабарлап келейін. Жаршы, хабаршы. Келді. Кім? Екі жігіт. Бөлек-бөлек кірсін бе?
Бастаңыз. Ер арман салтанат, тұғырында түліп, түлеуменен жүдеп, отырмысың тотым? Ассаламу алейкум. Жақындаймыз, Асан мырза, жақындаймыз. Қай жақтан боласың? Сол келген жақта сөмкем қалып қойбет. Ханем, сол сөмкемді алып көсем, рұқсат бекен. Әрине, барып кел. Қасында біреу бар мед? Бар, бар. Біз сізді күтеміз. Соңына дейін сөз айтпасаңыз? Жоқ, сөмкесін жоғалтып алды ғой. Келіңіз. Жүрде диалог болып жатыр қазір. Тағы бір үміткер келіп тұр. Көріп тұрмын. Армысыз Алдияр? Армысыз. Армысыз ханшайым. Армысыз ханзада. Позитивті адам екенсіз өзіңіз. Ия. Қал жағдайыңыз қалай? Қай елден боласыз? Мен келген жақта банан көп өседі. Банандар әлемінен келіп тұрмын. Сіз Магнумнан келе жатсыз ба? Алтын Ордадан. Аха. Неліктен келдіңіз? Сіздің қызыңызға сөз салайын деп келе жатып, ағаштың үстінде тұрған мысықты көріп қалдым. Ол мысық сөйлейді екен. Не деді мысық? Не деді? Салтанаттың алдына барғанда, бірінші әкесімен сөйлесесің деп. Әкесінің кез келген сұрағына жауап бер, бірақ жаңылма. Жаңылсаң, қыз саған бұйырмайды деді. Неге мысықтармен сөйлесіп жүрсің? Енді сіздің әлеміңіз сиқырлы әлем болғаннан кейін. Ешқандай сиқырлы емес. Біз музыканттармен отырмыз мына жерде. А, да? Бар, ойланып келіңіз. Сөмке келді ме екен? Нұреке, Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Қызыңызды берем деген уәдеңіз бар еді. Иә. Сол уәдеңізді сұрай келдім. Қызыңыздың қолына Сақина тақсам, қалай қарайсыз? Қарсы емеспін, Сақина қайда? Сақина өзімде, дайын. Қасәлі үлкендеу, ек саусаққа кейсі. Жоқ, тоқтай тұрыңыз. Ұстай тұр. Нес пробасын көре сал. Білезік бар? Білезік бар. Сөмкең қайда? Сөмкемді алып келдім. Ол жағын уайымдамаңыз. Қол бар, қол бар. Доп бар. Доп бар? Доп бар. Ол допты ұсыныш жасауға не үшін алып келдіңіз? Ол допты екеуіміз жеке қалғанда бір ойнайтын бар. Кесім жейміз десе. Иә. Сен екі допыз деп келген адамсың. Әке! Ау! Құйсаңыз? Менде үш доп. Жоқ, мен андай ганбольный доптарды айтып атырмын жаңа. Салтанат, маған ия десең Лондонға кетеміз. Етекші Лондонға. Лондонға барып біз не істейміз? Доп ойнаймыз. Жарайды. Уапатша, қыз әдем екен, менде сөз салып көрейінші. Ал келіңіз. Сен де мысықпен сөйлесіп келдің ба? Бірақ талмен сөйлестім. Тал айтады, көлеңке құсап, пайдан дейсін ол қызға деді, сөз кезде берет деді. Ол қызды ал да, Шам театрына бар деді. Тамаша. Шам театрынан көп үлгі аласың, гитарада ойнауда үйренесің. Әрі хит боласың деді. Одан кейін TikTok-қа айтқан қысқа-қысқа сөздерің шығады деді. Рахмет, бауырым. Жоқ, қыз не болды? Сен Сақина салып қойдың ғой? Сен жақында олды болдың ғой. Енді... Бізде Инстаграм жоқ дейсін ба? Естіп жатырмыз, бауыр керек болсын. Нұреке, кешірмейді. Кіндік шеше болсын деп едің? Сақинамды ала салайыншы. Төрт балам бар еді. Төрт балам бар еді дейді. Сонымен мұна патша ешқайсымызға я демеді ғой. Мысықпен сөйлесетін жігіт кемеді. Сол кісі кесін. Шақыр жөрейін. Тағдым. Сәнсі. Салмадыз. Мысықтар әлемі қалай ұбатыр? Мен туфли көрген мысық көрдім. Туфли көрген мысық көрдім? Тамаша, сіз қайтпайды екенсіз. Сізді жібермеген әу деймін. Аяқ кемі өт әдем екен ол мысықтың. Сізді қашан жібереді екен? Жамбыр жауғанда ма, тәтті жегенде ма? Сіз нен айттырған түсінбейдім, бірақ жамбыр бүгін жауып жатыр. Жамбыр жауып жатыр. Өзіңе қай мезгіл ұнайды? Маған күз ұнайды.
Күз ұнайды ма? Жазғы демалыста, театрдан кейін, өзің театрда жұмыс істейді деп естіп отырмын мен. Иә. Өзің қай жерге демалғанды жақсы көресің өзің? Табиғатта. Табиғатта? Әке. Ау. Еркебұлан мырза жігіттердің арасында жалғыз бойдағы сияқты, ол менің қолымды не үшін сұрап келді сұраңызшы? Не үшін сұрап келдің? Сол сұрақ бергенім үшін қазір өкініп тұрмын, өйткені мұғалім екенім есіме түсіп кетті. Әне, мұғалімдерде махаббат болмай ма не? А? Болады. Сыпыртқы ұстаған адамда да махаббат болады ғой. Мұғалімде де болады, бірақ... Е, сыпыртқың жоқ, гүлің қайда? Гүл... Күз ғой, нұреге. Қане, күз ғой, гүлдің бәрі солып қалып. Ой, Парк Панфилов қой, ой, жарайды. Мен сіз ойлағандай түлкі мінез жоқ, нормалын жігітпін. Ал енді Дәулет балам, не істейтін болдық? Осымен кастинг бүгінге бітті. Бітті, салтанат қызым. Өкінішке орай, биыл да тұрмыс құрмайсың. Әке, маған жігіттердің үшеуі де негіз ұнап тұрған жоқ, себебі үшеуі де сіздің байлығыңыз үшін, ақшаңыз үшін, алтындарыңыз үшін қызығы келіп тұрғаны көрініп тұр, себебі бірде біреу махаббатпен қарамады маған. Шынмен бұл дайындаған осы ойынды өзіміз жоспарлаған себебіміз қаншама ауыл баласы, қаншама өнерге шынайы ғашық, қадам басқысы келетін бүлдіршіндер бар, жас өспірім бар, кішкене өздеріңіз сияқты жігіттерді көріп, танып, біліп, басқа қырларыңызды қараса, әйтеуір елімізге болашақ өздеріңіз сияқты жігіттер дайын болады деген оймен. Сіздерге барлық сәттілік тілейміз. Театрда кездесейік. Рахмет. Сәттілік. Бұл сезім мұң қорайды, мүлде қарамайды.